Барлықтарыңызға сәлем. Бүгінгі тақырып алманың адам ағзасына пайдасы туралы болмақ. Өздеріңіз білетіндей, алманың өте құрамында өте көп витаминдер бар. Және де ол витаминдер бізді вирустардан сақтайды. Атап өтетін болсақ, С витамині, В1, В2, В6 витаминдер бар, және де көп деген минералды заттар бар. Алма құрамында 88% су, 16% қант, 0,8% қышқылдар болып табылады. Алманы емдік дәрі ретінде де қолданады. Адам организмін ауыр металл заттардан тазалауға, қан бұзылу және жүрек ауруларды емдеуге қолданады. Қан қысымын түсіреді, ағзаның радиацияға қарсы күшін арттырады. Ал дәл қазір біз алманың қағынан компот жасайтын боламыз. Бұл жерде тек қана алманың қағы емес, өріктің де қағы бар. Және де апельсин, жарты апельсиннің соғы, жарты апельсинін тұрып салдым. Жарты лимон, соның бәрін араластырып, жуып, қазанға салып, су құямыз. Менде қазанның мөлшері 11 литр. Шамамен 40-50 минуттай қайнатамыз. Дайын болғаннан кейін салқын жерге суытып қоямыз да, құйып ішеміз. Назар аударғандарыңызға рахмет. Ас болсын.